Кейінгі кездері дала мәдениеті мен қазіргі заман үлгілерін ұштастыру сәнге айналып барады. Әсіресе қылғалам ұстаған суретші туындыларында көп кездесіп жатады. Елордада бүгін ашылған арт дала жаңа заман өнер көрмесінде жаңашыл суретшілердің жұмыстары қойылды. Жүк артқан інген, оған жегілген арба. Арба үстінде фортепианосына жайғасып классикалық жанрдағы әуендерді әуелеткен музыкант. Оларды айнала қос суретші сарала бояуға малады деп, көрменің ашылу салтанатына арналған қойылым десек, олай емес. Бұл қазіргі заман өнерінде перформанс атаулы жанрында ұсынылған суретші туындысы екен. Автордың ойындағысын қимыл іс-әрекеттің көмегімен көрерменге көрсету. Орта Азияның мәдениеті, сосын Еуропаның мәдениеті кездескен жер. Астана, осы арба ол біздің мәдениет түйемен, ал анау Еуропаның мәдениеті. Сол екеуі қалай араласа алады ма деп өзім эксперимент жасағанмын. Асхат Ахмедияровтың өз туындысына көрсеткендей, бүгінгі көрменің басты мақсаты шығыс пен батыс мәдениетін тоғыстыру. Жаңа технологиялар мен қоластыр ресурстарды қолдана отырып, баршаға далалық өнердің жаңа даму бағытын көрсетті. Өздеріңіз білесіздер, мәдениетте өнерде өзі ортақ, оның өзі ешқашан да шекарасы болмайды. Оны қазіргі бүгінгі күндегі еврей де, орыс та, француз да, қазақ та, өзбек те түсінеді. Өнердің айтты ғой жаңағындай шекарасы жоқ, оны көрсету керек. Ол арқылы біздің жаңағы мәдениетіміздің, өнеріміздің биіктігін осында да көруге болады. Халқымыздың деңгейін көреді. Аталмыш көрме биыл тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Мұнда перформанспен қатар инсталляция, фото арт, видео арт, хэппенинг, топ арт, энвайронмент жанрындағы картиналар қолданылды. Туындылардың авторлары, арт-дала жобасының суретшілері тек елімізде емес, шетелде де танылып, халықаралық сарапшылардың қызу талқысында түсіп жүр. Олардың бүгінгі қойылымдарының бірде-бірі көрмеге арнайы келген шетелдік өнерсүйгіштердің назарынан тыс қалған жоқ. Қазақстанға келгелі осындай өнер көрмесін бірінші рет көріп тұрмын. Өте керемет. Маған аса қатты әсер етті. Көрмедегі еңбектерде әртүрлі стильдер қолданылған. Суретшілердің пайдаланған материалдары бәрі-бәрі мен үшін жаңа, әрі өте тартымды. Бұл Қазақстанды жаңа бір деңгейге көтеретін үлкен бастаманың көрінісі деп ойлаймын. Еліміз егемендік алғаннан бері елеулі өзгерістерді бастан кешті. Бұл өзгерістер тек экономикалық салада емес, жаңа заманның жаңа талаптары біздің ізденімпаз суретшілеріміздің жігерін жанып, оларға ұлттық өнерді ұлықтауға жаңашыл идеялар тарту етері сөзсіз. Дәурен Омаров, Сапарақын Қалжан, Қазақстан ұлттық